aklım gelmeyiz. Biz aktrisa olmağın gribcisi otur. Bir petka kırdı bugün. Әсіресе өнер адамдары қатты жүрекке алады. Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ ұлттық музыкалық драма театрында барлығымызға үйреншікті үлкен сахнадан бөлек. Әртістердің ішкі жай күйін сезінуге мүмкіндік беретін кіші залда бар. «Үйкім келмейді» қойылымы алғаш рет 2021 жылы лаборатория деп аталатын шағын бөлмеде сахналанған. 30-40 адам ғана сиятын жерде әртіс пен көрермен арасындағы байланыста ерекше болды. Я негізі «Үйкім келмейді» спектакль біздің астында лаборатория минус бір жи деп атаймыз әдетіміз. Сол жерді қойылатын. Осы бір жылдан асты, қазір кіші залда қойылады. «Үйкім келмейді»ні көп сұрайды. Лабораторияда 40-50 адамға ойнайтынбыз, ал қазір малый залда 250 орындық. Бірақ театр актерлері режиссердің бұл ойымен келіспейтін сыңайлы. Лабораторияда болғаны өте көрерменмен контакт жақсы етті. Менің өзім жеке пікірім тәттілігі бір кетіп қалғандай сезіледі өзіме. Режиссердің айтуынша, романтикалық драманы тамашалауға жастардан гөрі зейнеттегі қариялар жиі келеді. Мұны бізде аңғарғандаймыз. Премьерасынан бері 2 жыл тұрақты бір апа болып көрерменіміз. Сол кісіге әйтеуір қалмайды, сын бір күн мен ұстауып айтады. Рахмет балам, неге десем? Білмеймін, келе бергім келеді. Жастық шағым есіме түседі. Дүрі Орал ханым Бөкейдің шығармасы болғаннан кейін мен өте жақсы деп ойлаймын. Жоқ, ұнатында жақсы өте күшті. Көзіңіз жасалып шақпай атырмыз. Пьесада жастық шақтағы албырт сезім, құндылықтар мен қайшылықтар, астарлы сөз, ұтымды оймен шебер суреттелді. Бір сағат бұрын гримімді жасап, тыныштық сақтау керек қойын спектакльдің алдында 5 минут бұрын сөйтіп жиналып. Мысалы, ұйқым келмейді, бізде өзімізде традиция сияқты бар, бүйтіп қолымыздан ұстап, үндемей бір-бірімізге поддержка беріп, сөйтіп дайындалып шығамыз сахнаға. Өнер адамдарының сөзіне сенсек, танымал шығармалардың дені шабыттың кездейсоқ келуіне байланысты туған. Бүгінгі қойылымда сондай. Үміт оты сөнбейді, маған ешкім сенбейді. Тырысам да қаншама, менің ұйқым келмейді. Спектакльдің ең бірінші саундтрегі, лейтмотиві. Жалпы спектакльмен жеткізіміз келгені, қазіргі заманда қатты актуал болып отқан қыз балаларды шама келсе жылатпай, шама келсе махаббатқа адал болу, махаббат көзімен мейіріммен қарауы деп ойлаймын өзім, жеке басым. Қиял әлемінде қалықтап ұшқан көбелектер, алғашқы махаббат. Ал актердің міндеті адал сезіммен алғашқы толқынысты көрерменге жеткізу. Шығармашылық адамдары тіпті сахнада ғашық болып қалуы мүмкін бе? Сахнада махаббат ойналмайды дейді. Ғашықтық сол процесс ойналады да, қалай ғашық болды, қалай ұнатып қалды, бірінші көргеннен кейін екінші кездесу үшін ол жәймендеп, ол да бір белгілі бір процесті. Әлде сіз жолыңыз қайтын, жөніңіз қайтын бағыт-бағдаршы боларсыз. Хей, қолыңыздан келмес. Өйткені сіз де адасып жүрсіз. Үйқым келмейді.